Жамбыл облыстық тарихи-өлкетану музейінде ЮНЕСКО-ның бүкіл әлемдік мұралар тізіміне енген ескерткіштері туралы дөңгелек үстел отырысы өтті. Мақсат мәдени нысандар мен ескерткіштерді түгендеп, олардың құрылыстарын реттеу. Сондай-ақ табиғи ландшафт аймақтарын анықтап, шекараларын айқындау. Жиынға облыс әкімінің орынбасары Қанатбек Мәдібек те қатысты. Жамбыл жерінде ЮНЕСКО-ның бүкіл әлемдік мұралар тізіміне енген Ақыртас, Құлан, Өрнек, Қостөбе, Ақтөбе кешендері бар. Басқосуда алдымен осы тарихи орындарды қорғау аймақтарының алгоритмі жасалатындығы айтылды. Бұған 2019 жылы қабылданған халықаралық және республикалық маңызы бар мәдени нысандарды дұрыс белгілеу мен күтіп қарау заңы себеп болады. Жайы сөз болды. Облыс әкімінің орынбасары Қанатбек Мәдібек те бірер сөз сөйледі. Облыс аумағында 200-ден астам ежелгі қалашықтар, 8 ерекше қорғалатын табиғи аумақ, ал таулы бөктерлерде 30-дан астам шатқалдар бар. Біз енді күнделікті өмірде тарихи ескерткіштер бізден ештеңе сұрамайды деп ойлаймыз. Ал қаншалықты тыныш тұрғанымен оның маңайында, айналасында проблемалар өте көп. Олардың құқықтық мәртебесі, жерге орналастырылуы, қорғалуына қатысты көптеген мәселелер бар. Қазір бүкіл әлемдік мұралар тізіміне енген ескерткіштерге инфрақұрылым жұмыстарын жүргізуге рұқсат алу жұмыстарын қарастыру басты мақсат. Өйткені онда баратын туристер мен зерттеушілер үшін ең бірінші кезекте жағдай жасалу керек. Жергілікті тұрғындардың шаруашылық жерлері кіріп кетіп отыр. Енді қазір біз ЮНЕСКО-ның рұқсатынсыз осы жерлерге талдай еге алмайтын жағдайға жеттік. Жамбыл облысында 60-тан аса нысан бар туристік аймақ. Ал енді туристік кластерлік бюролардың талабы бойынша бұл жерлердің барлығының басында жол тартылу керек. Біз енді айтылып отырған халықаралық 5 нысанға жол тарта алмайтын болсақ, бұның басын абаттандыра алмайтын болсақ, суландыра алмасақ, буландыра алмасақ, электр құрылғыларын тарта алмасақ, оның басына ең қарапайым қарауылдың тұратын қыста жылы жайын сала алмасақ, онда біз армандар қалай тірілуге соғымыз керек. Тарихи орындар біздің мол мұрамыз, сондықтан оны қарау, күтіп ұстау және ертеңгі ұрпаққа қалдыру бүгінгінің басты парызы. Рысалы Дәуренбек, Тілеуқабыл Саржан, Айқын Ақпарат.